Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі физика пәні, дәріс тақырыбы жылылық сәулелену, кванттық гипотеза және Планк өрнегі. Дәріс жоспары: кванттық оптика, жылылық сәуле шығару, люминесценция, дененің энергетикалық жарқырауының спектральдік тығыздығы, абсолют қара дене, Стефан Больцман заңы, Виннің ығысуы, Планктың кванттық гипотезасы, Комптон эффектісі. Кванттық оптика – жарықтың кванттық қасиеттері байқалатын құбылыстарды зерттеумен айналысатын оптиканың бөлімі. Оптикалық сәуле шығарудың түрлері – зат құрамына енетін электр зарядының тербеліс электромагниттік сәуле шығарумен жүреді тербелісі. Ол затта энергияны жоғалтумен жүреді. Жарықтың шашырауы және шағылуы кезінде екінші реттік жарық толқындарының қалыптасуы және заттың сәуле шығаруы жарық тербелісінің периодына шамалас уақытқа созылады. Егер сәуле шығару ұзақтығы жарық тербелісінің периодынан елерлікте асса, онда сәуле шығарудың екі түрі болуы мүмкін. Біріншісі – сәуле, жылулық сәуле шығару. Екіншісі – люминесценция. Дене сәулелену жүйесінің тепе-теңдік күйі деп, дене мен сәуле шығару арасындағы энергияның таралуы әр толқын ұзындығы үшін тұрақты болып қалатын күйді айтамыз. Бұл бізге сәуле шығарудың жалпы оптикалық сәуле шығарудың екі түрін түсіндіру үшін берілген негізгі анықтама. Енді жылулық сәуле шығару деп, тепе-теңдікте болатын сәуле шығару, яғни дене бірлік уақыт ішінде қанша энергия шығарса, сонша энергия жұтады. Екінші, люминесценция – тепе-теңдікте болмайтын сәуле шығару. Берілген температурада дененің жылулық сәуле шығаруынан артық және сәуле шығару ұзақтығы тербеліс периодынан үлкен болатын сәуле шығаруды айтамыз. Люминесценцияға мысал, теңіз түбіндегі кейбір тастар мен жәндіктердің жарқырауын айтсақ болады. Ең үлкен мысал – медуза. Дененің энергетикалық жарқырауының спектральді тығыздығы. Жылылық сәуленудің интенсивтілігін оның қуаты арқылы сипаттауға болады. Яғни, сәуленіп тұрған дене бетінің аудан бірлігінде барлық бағытта шығатын сәулелену қуатын дененің интегралдық энергетикалық жарқырауы деп атаймыз. Бұл формула бізде R. Яғни, бұл шаманы R әріпімен белгілейді. Ол температураның функциясы болып табылады, яғни температурадан тәуелді. Түрлі жиілік диапазонында жылылық сәуленудің интенсивтілігі де әртүрлі болады. Сондықтан энергетикалық жарқыраудың спектральдік тығыздығы немесе дененің сәулелену қабілеті деген ұғым енгізеді. Ең алдымен бізде дененің энергетикалық жарқырауының спектрлік тығыздығының формуласына қарайтын болсақ, R тен dV бөлінген dν. Ню және Т бұл функциясы болып табылады, яғни жиілік пен температурадан тікелей тәуелді. Бұны біз энергетикалық жарқырау дейміз. Дененің сәулелену қабілеті деп, оның беттік аудан бірлігінен жиілік интервалының бірлік енінде шығатын сәулелік қуатын айтады. Сәулелену қабілеті де температураға тәуелді. Дененің түскен сәуле энергиясын жұту спектрлік жұту қабілеті деген ұғыммен сипатталады. Спектрлік жұту қабілеті деп дененің жұтқан энергия ағынының оған түскен сәулелік энергия ағынына қатынасына тең шаманы айтамыз. Спектрлік жұтқыштық қабілетінің формуласы бізде көрсетілген A ню Т dV бөлінген Т вю, яғни жұтылуға тәуелді. Абсолют қара дене. Кез келген температурада оған түскен кез келген жиіліктегі барлық сәулені жұтуға қабілетті дене абсолют қара дене деп аталады. Спектральді жұтқыштық қабілеттілігі барлық жиілікте және температурада қара дене үшін бірге тең. Яғни А тең 1. Немесе мына сұлбадан көргеніміздей, кез келген жиіліктегі түскен кез келген сәуле ол толығымен жұтылып кетеді.
Абсолют қара денеге табиғатта мысал қара барқы немесе қара күйені баламалас деп айтуымызға болады. Дененің сәулелену және сәулелелік энергияны жұту қабілеттері температура мен жиіліктің функциясы болып табылады. Барлық жиілікте түскен сәулен энергиясын түгелдей жұтып алатын дене, жаңа айтып өткенімізде, бұл бізде абсолют қара дене. Стефан Больцман заңы. 1979 жылы австриялық физик Стефан тәжебелерін нәтижелерін зерделе отырып, ал 1884 жылы Больцман теориялық зерттеуге термодинамикалық тәсілді қолдана отырып, мынандай тұжырымдама жасады. Абсолют қара дененің интегралдық энергетикалық жарқырауы абсолют температураның 4-ші дәрежесіне пропорционал деп тұжырым жасады. Яғни формуласы R тең сигма көбейтілген температураның 4 дәрежесі. Сигма дегеніміз бұл 5,67 көбейту оның минус 18 дәрежесі, ватт бөлінген метр квадрат көбейтілген кельвин 4 дәрежесі, Стефан Больцман тұрақтысы деп аталады. Хирков заңы. Хирков заңы дененің шығарғыштық және жұтқыштық қабілетінің қатынасы арқылы анықталады. Дененің шығарғыштық және жұтқыштық қабілетілігінің қатынасы дене табиғатына байланысыз. Және ол барлық дене үшін универсал болып табылады. Яғни жиілік пен температураның функциясына негізделген. Хирковтың универсал функциясының формуласы R бөлінген A тең R. Бұл физикалық шамалардың барлығы жиілік пен температураның функциясы болып табылады. Яғни дененің шығарғыштық және жұтқыштық қабілеттілігі көрсетеді. Виннің ығысу заңы. Стефан Больцман заңында қара дененің сәуле шығаруының спектральды құрамы туралы еш нәрсе айтылмайды. Оның сәулеленуінің спектрдегі максимум орын экспериментальді түрде Винн зерттеген, және оны Виннің ығысу заңы деп атайды. Формуласы лямбада тен б бөлінген т. Лямбада бізде білеміз толқын ұзындығы, б Виннің тұрақтысы 2,9 көбейту оның минус 3 дәрежесі метр көбейтілген кельвин. Т деген температура. Абсолют қара дененің энергетикалық жарқырауының спектральдік тығыздығының максимумына сәйкес келетін жиілік дененің абсолют температурасына тура пропорционал деп негізделеді. Планктың кванттық гипотезасы. Макс Планк классикалық гармоникалық осциллятор теориясын атомдық осцилляторға пайдалануға болмайды деген болжам айтады да, атомдық осциллятор әрдайым үздіксіз энергия шығармайды. Ол белгілі бір порциямен, бөлшекпен, квантпен шығарады деген ұғым айтады. Механикада энергия қуат өлшеміндегі шама бар, ол әсер деп аталады. Сондықтан да Планк тұрақтысын әсер кванты деп атайды. Яғни жарықтың бұл жерде екі жақтылығын сипаттайды. Планк формуласы жылылық сәуле шығарудың барлық заңын қамтиды және жылылық сәуле шығарудың теориясының негізгі мәселесінің толық шешімі болып табылады. Оның формуласы E тен H ню. H немесе H көбейтілген С бөлінген лямбада. H дегеніміз Планктың тұрақтысы. 6,62 көбейтілген оның минус 34 дәрежесі джоуль көбейтілген секунд. Фотонның импульсы және массасы жарықтың корпускулярлық және тоғындық қасиеттерінің бірлігі көптеген формулалармен сипатталады. Яғни бұл қатынасты қатар фотонның кванттық корпускулярлық, яғни бөлшектік сипаттамасы болып табылатын масса импульс және энергияны сипаттайды да, сонымен қатар толқындық сипатымен жиілігімен байланыстырады. Комптон эффектісі. Жарықтың корпускуляр қасиеті қысқа толқында электромагниттік сәуле заттың еркін электрондарда немесе нашар байланысқан серпімді шашыраған кезде толқын ұзындығының артуымен жүретінін Комптон эффектісінде айқын көруге болады. Комптон эффектісінің сол басын біз көріп отырғандай белгілі бір шашыраған кездегі көрсетілген толқын ұзындығы. Формуласы лямбада тен H бөлінген MC. Мәні 2,43 көбейту оның минус 12 дәрежесі метр. Бұл лямбада С деп отырғамыз Комптонның толқын ұзындығы.
Көрінетін жарықтағы фотонның энергиясы электронның атоммен байланысқан энергиясымен салыстыралықтай болғандықтан Комптон эффектісі спектрлердің көрінетін аймағында байқалмайды. Бұл жағдайда атомның сыртқы электронның өзі еркін деп санауға болмайды. Комптон эффектісі қара дененің сәуле шығаруы және фотоэффект жарықтың кванттық, яғни бөлшектік теориясының жарықты фотондардан ағыны деп қарастырғандағыдай дәлелі бола алады. Бүгінгі біздің дәрісте біз жалпы жарқыраудың жұтқыштық қабілеттердің негізінгі формулаларымен негізгі заңдарын қарастырып өттік. Оның ішінде Планктың гипотезасы, Стефан Больцман заңы, Виннің ығысуы және Комптон эффектісі жарықтың немесе бөлшек қара дененің сәуле шығаруы кезіндегі бөлшектік және толқындық қасиет көрсететінін айтып өттік. Сонымен қатар абсолют қара денеге мысал келтірдік, яғни кез келген жиілікте барлық жағдайда бізде спектральдік жұтқыштық мәні бірге тең екенін айтып өттік. Осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Келесі дәрістерде кездескенше.